Ақтөбеде бірқатар су бұрқақтың жиі істен шығуы тұрғындардың шағымын туғыза бастады. Жұртшылық аптап ыстық пен шаң тозаңнан құтылудың жолын іздегенде салқын леп беретін жерлердің қалмай бара жатқанын айтып налайды. Қазір қаладағы 23 су бұрқақтың 8-і істемей тұр. Ал оларды жөндейтін мердігер мекемені іздеу жаздың соңғы айында ғана қолға алынып отыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы жалғастырады. Дальдара Ситтикова облыстық филармония маңында орналасқан су бұрқағын бала күнінен біледі. Жеткіншек шағының біраз жарқын сәті де осында өткен. Жиегіндегі орындықтардың қашанда қарт кісілерден босамағаны да жадында. Ал қазіргі көрінісіне қарап көңілі түседі. Биылдыққа іске қосылмаған су бұрқағының табаны кеуіп, кірпіштері үгітіле бастаған. Жұмыс істемей тұрғанына бірнеше жыл болды. Бұрын жақсы еді, су шашып айналасында құстар да көп болатын, қазір мүлде тоқтап тұр. Ыстық кезде келіп жанында тыныққын келеді, алайда жағдайын көріп көңілім түседі. Оған қоса ішінде қалған жаңбырдың суынан жағымсыз иіс шығады. Бұл ауданда бірнеше су бұрқағы болғанымен қазір ешқайсысы істемейді. Дәл осындай көрініс қаланың бірнеше мөлтек ауданында кездеседі. Ал қаланың 140 жылдығына орай салынған сулы жасылды бульвардағы екі су бұрқағының бірі тоқтап тұр. Тұрғындардың көп шоғырланатын орындарындағы көріністің осындай болуы ақтөбеліктердің көңілін түсірген. Әсіресе аптап ыстықта жан сая табатын жердің аз екенін айтады. Болса жақсы, маған келемін, кетемін. Балдар түсіп жатады, қарап отырамын. Тут отдыхают все работники. Бұл жерде негізінен зауыт жұмысшылары, зейнеткерлер келіп отырады. Ал су бұрқақтар әлі істемей тұр. Міне тамыз болды, жаз бітті. Сонда қашан қосылады? Су бұрқақтарға қатысты мәселе Ақтөбеде соңғы жылдары жиі айтылып келеді. Әсіресе жаз айларында істемей қалуы тұрғындардың шағымын туғызып жүр. Қазірдің өзінде қала аумағында бар 23 су бұрқағының 8-і жұмыс жасамайды. Жауапты мекеме өкілдерінің айтуынша 8 су бұрқақтың істен шығу себебі әртүрлі. Бірінің табаны тозып, су тұрмаса, енді бірінің жерасты тұрбалары мен су сору құрылғылары тозған. Ал оны жөндеу мәселесі енді ғана қолға алыныпты. Бұл үшін бюджеттен 245 миллион теңге қарастырылған. Ал қалыпқа келтіретін мердігер мекеме алдағы бірер аптада белгілі болмақ. Бұл су бұрқақтарды бәрін қалыпқа келтіріп, биыл таңда консервацияға қойып, келесі жылы мамыр айында іске қосамыз. Биыл таңда жөндеу жұмыстарын бітірген соң оны бастапты қабылдау алдында оны іске қосып, қарап, тексеріп барлығын соны өткіземіз. Қазір жұмыс істеп тұрған қаладағы су бұрқақтары белгілі уақыт бойынша іске қосылып ажыратылады. Ал тоқтап тұрғандары тек келер жылдың көктемінде ғана қосылмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24.